Біз елдігімізді сөз еткенде Қазақстан туымен тұғырлы, елтаңбасымен еңселі, әнұранымен асқақ деген теңеулерді жиі айтамыз. Өйткені егемен ел үшін мемлекеттік рәміздердің орны теңдессіз. Жаһандағы 200-ден астам елдің арасынан ерекшелеп тұратын басты белгілеріміз бұл. Тәуелсіздік алған кешегі елең алаң шақта 6 айға жуық қызыл туды желбіретіп жүргенімізді көбісі біле бермес. Сындарлы кезеңде 1200 жобаның ішінен таңдалған сол көк байрағымыз осы күнге дейін халықаралық және әлемдік деңгейдегі мәдени іс-шараларда 4,5 мың рет көтеріліпті. Біздің көк туымыз тіпті 7 қат көктегі ғарыш төріне де жеткізілген. Ғарышкер Айдын Айымбетов онымен жер шарын 150 рет айналып өткен. Туымыз жер шарының оңтүстігі мен солтүстік қиырына шаншылып, әлемнің ең биік шыңдарында желбіреген. Жақында ғана Эверест шыңына шыққан тұңғыш қазақ қызы Анар Борашеваның туымызды таудың ұшар биігіне тігіп қайтқанын білеміз. Хош, осы аптада әнұранымызды шарықтатып, көк туымызды желбіретіп, мемлекеттік рәміздер күнін атап өттік. Елордада мемлекет басшысы бас байрақты көтеру шарасына қатысты. Халықты мерекемен құттықтады. Рәмізге құрмет, мемлекетке құрмет. Елдіктің бойтұмарына айналған төл нышандарымызды қастерлей білу әрқайсымыздың асыл парызымыз. Бірақ оны әр күнге дейін жетесіне жетісіп, дұрыс түсіне алмай жүргендер бар. Көк туымызды көк шүберектей көріп, қоқыста қорлағандар болған. Әнұранымыздың спорттық шараларда дұрыс орындалмай қалған кездері де есімізде. Сосын бізде ұлттық рәміздерімізді насихаттау жағы әлсіз деген пікірлер ауға-ауға айтылып жүр. Мұндайда мамандар Түркиядағы туға деген құрметті жиі мысал етеді. Бізде көк ту кілттің бауы, кәмпиттің қағазы, шоколадтың қаптамасында да басылып жүр. Бұл да өзінше бір насихат. Ал байрағымыз бейнеленген төсбелгіні тек депутаттар ғана емес, елдің кез келген азаматы оның ішінде оқушыларға дейін тағуды әдет қылса қалай болар еді. Жалпы рәміздерімізді алаулатып, жалаулатып тек мереке, семинар, симпозиумдарда ғана емес, жай күндері де насихаттасақ болмай ма деген пікірлер бар. Іс жүзінде насихат қалай жүріп жатыр? Тақырыпқа Досжан Ысқақ үңіліп көрді. Күнді құшқан қасқыран, аясында қалқыған, аспан түсті туым бар, көк теңіздей шалқыған. 10 жасар Азираның туға деген құрметі ерекше, әнұранды да әуелете шырқайды. Қаршадай қыздың мемлекеттік рәміздерге деген осындай көзқарасы көпті сүйсінтеді. Әзираның ғана емес, кез келген елім дейтін азаматтың патриоттық рухын еселей түсетін рәміздер елдіктің символы. Елдігімізді нығайта түсетін мерейлі мерекеде президент Қасым Жомарт Тоқаев Астана қаласындағы атамекен этно-мемориалды кешенінде өткен мемлекеттік ту көтеру рәсіміне қатысты. Халқымыз туың биік болса, рухың биік дейді. Шын мәнінде байрағымыз аспандаған сайын ұлт мерейі асқақ болады. Ту тәуелсіздігіміздің тұмары, әрі ынтымағымыздың бастауы. Батыр бабаларымыз ел тағдыры сынға түскен сәтте бір тудың түбінен табылған. Бірлігін бекем ұстаған, елімен жерін қорғаған, байтақ даланы өзінің қарашығындай сақтап, ұрпағына мирас еткен. Сол аманатқа адал болу, ұрпақтың ұлы мұраты. Еліміздің тұңғыш рәміздері ту мен елтаңба 1992 жылдың 4-ші маусымында қабылданды. Тарихшы Бүркітбай Аяған мемлекеттік нышандарды қабылдау жұмысын бастан аяқ көргендердің бірі. Бастапқы жобаларды 600-ден астам адам жасаған. Мемлекеттік тудың 1200 эскизі мен болашақ елтаңбаның 245 сурет жобасы мен 67 суреттемесі және әнұранның 750 нұсқасы ұсынылыпты. Парламентте сол кезде жаңағы баяғы Сұрыны аңсайтын азаматтар көп болатын. Біз деді баяғы сыстырдан қалған қызыл туды қалдырайықта тек Қазақстанның жағы бір нышаны қойықта сондықтан біздің ту деп атай беректе. Бірақ сол кезде Салық Зиманов бар, Сұлтан Сартаев бар, біздің жақсы заңгерлер болды ғой тарихшылар. Олар сөйлеп айтты жаңағы. Неге біз бұрынғы қирап жатқан мемлекеттің символдарын нышандарын қалдыруымыз керек, біз жаңа нышан қабылдауымыз керек деген кәдімгі ой тастады.
Бүгінде мемлекеттік рәміздерді бекітуге қатысты бар құжат Алматыдағы президент архивінде сақтаулы. Рәміздердің жобасын жасау кезінде өткеніміз бен бүгінімізді ұштастыру, яғни тарихи сабақтастықты сақтауға көңіл бөлінді дейді мекеме қызметкерлері. Елтаңбамызды, туымызды рәсімдеу барысында қазақ елінің көн, іргелі, сонау заманнан келе жатқан тарихы бар екендігі, мәдениеті бай екендігін білдіретін ұсыныстар көпшілік тарапынан түсе бастады. Қазақ қоғамға да көшпенділерге тән андық стиль. Андық стильдің көрінісі біздің туымызда көрінісін таптымыз. Ал 2007 жылы 4 маусымда мемлекеттік рәміздер туралы заң күшіне енді. Содан бері 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленіп келеді. Осыдан біраз жылдар бұрын біздің рәміздерге байланысты түрлі ой-пікірлер айтылған. Үйдің терезесін ілуге бола ма, жеке жағдайларда қолдануға бола ма деп, оған көп нәрсе рұқсат берілді. Жалпы әлемнің өркениетке сай, ол сіз оны өзіңіздің көлігіңізде де, үйіңізде де, төріңізде де пайдалана аласыз. Патриоттық рухты көтеріп, мемлекеттік рәміздерді ұлықтаудың ерекше үлгісін өскемендіктер көрсетіп жүр. Қаланың орталық көшелерінің бірінде орналасқан 5 қабатты қос тұрғын үй қазір күллі қазаққа таныс. Барлық балконның көк байрақпен көмкерілгені көрген жанды еріксіз тәнті етеді. Балкондарға ту ілу туралы ұсыныс айтқанда біз алдымен тұрғындардың пікірін сұрадық. Ешкім қарсы болған жоқ. Үй қаланың қақ ортасында тұр. Көрген адамның рухын көтереді, патриоттық сезімін оятады. Өскемендегі мемлекеттік рәміздер тауда қала тұрғындарының мақтанышына айналған орын. Бұл жердің Қазақстан шыңы дегенде атауы бар. Ол жаңағы бізде Қазақстандағы мемлекеттік рәміздердің орналасқан ең биік нүктесі болып саналады. Ол жерде елтаңба, гимн және 12-де 24 көлемінде метрдегі үлкен мемлекеттік жаңағы туымыз орналасқан. Ал мынау елордадағы атамекен этно-мемориалдық кешеннің аумағында тұрған еліміздегі ең биік ту тұғыр. Жалпы Қазақстандағы ғана емес, әлемдегі ең биік тұғырлардың алғашқы ондығына кіреді. Биіктігі 111 метр, басындағы тудың ені 15, ұзындығы 30 метр. Зеңгір көкте көк ту желбірегенде көңілдің елжірейтіні рас. Бүгінгі дейін Қазақстанның туы халықаралық және әлемдік деңгейдегі мәдени, спорттық іс-шараларда 4600 рет көтерілген екен. Сонымен қатар биіктігі 5000 метрге жуық Монблан шыңында, 7000 метрден асатын Памир тауының Ленин шыңында еліміздің көк туы желбіреген. Жуырда ғана отандасымыз Анар Борашева Эвересттің ұшар биігіне көк туымызды кезекті рет тігіп қайтты. Анар аталған шыңды бағындырған алғашқы қазақ аруы. Мы вообще гордились. Көк туды қызаршыңда желбірету бұл үлкен мақтаныш. Оның үстіне еліміздің альпинизм мектебі әлемдегі үздіктердің қатарында. Біз Қазақстанның патриоты ретінде зор жауапкершілікті сезіндік. Қазақстанның мемлекеттік рәміздері дүниежүзілік Арктика архивінде де сақтаулы. Рәміздеріміз туралы цифрлық ақпаратты осыдан 3 жыл бұрын солтүстік полюске жақын орналасқан мұрағатқа Қазақстанның Норвегиядағы елшілігінің қызметкерлері тапсырған. Мәңгілік тоңдағы терең болат қоймаға еліміздің көк байрағы, елтаңбасы, әнұраны мен конституциясы туралы ақпаратты табыстау рәсіміне сенатор Бибігүл Жексенбай куә болған. Бұл арктикалық әлемдік қор мемлекеттік тарихи мәдени құндылықтары жоғары ақпараттар Пигл деген компанияның цифрлық жүйесіне көшіріліп тапс етіледі. Сондағы қызметкерлердің айтуынша ондағы цифрлық мәліметтер 500 жылдан 1000 жылға дейін сақталу мүмкіндігі бар дейді. Тіпті ядролық жарылыс болғанның өзінде бұл ақпараттарға ешбір зақым келмейді. Қысқасы мемлекеттік рәміздеріміз туралы электронды мәлімет 1000 жылдықтар бойы сақталады. Ал рәміздерге деген құрмет пен махаббатты бүгінгі жас ұрпақтың жадында мәңгі сақтау үшін қайтпек керек. Біздің мынау оқу құралдары бар, дәптерлер бар, басқа да оқушыдан бастап былай зиялылар пайдаланатын заттар бар. Соның бәріне де лайықты көрсете білуіміз керек. Үшінші жағдай енді бұл тек қана бір белгі ретінде ғана емес, мынау көркем шығармашылық ретінде ары қарай даму керек. Әндер бар. Халықтық әндердің өзінде де біздің рәміздердің сипаты көрініп отыру керек. Рәміздерді халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен асқақ арманын айғақтайтын айрықша нышандар дейміз үнемі. Сондықтан болар, елімізде осы күні әскери шен тапсыру игі дәстүрге айналған. Бұл жолы да әскери оқу орындарының 12 үздік түлегі президенттің қолынан офицерлік шен алды. Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясының түлегі лейтенант арнайы атағын иеленеді.
Я осындай алқал жиындарда, аламан жарыстарда туымыз желбіреп, әнұран шырқалады. Елтаңбамызда мемлекеттік мекемелердің маңдайшаларында ілулі тұр. Рәміздер ұлтты ұйыстырушы символ. Оларды қарапайым халық арасында да насихаттаудан қорқудың қажеті жоқ. Туымыз әр үйдің төрінде желбіресе де артық болмайды дейді тарихшылар. Дос Жансқақ, Айдос Меделбеков, президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.